Облыста орысша сөйлейтін азаматтарға арналған Қазақстанның болашағы қазақ тілінде атты мемлекеттік тілді насихаттау шаралары басталды. Алғашқы кездесу бүгін Сақтаған Бәйішев атындағы облыстық әмбебап ғылыми кітапханада өтті. Шараға аясында мәдени бірлестіктер, үкіметтік емес ұйымдардың өкілдері мен жастар ұйымдарының мүшелері қатысты. 4 жылдан бері еліміздің орыс тілі басым қолданылатын аймақтарында мемлекеттік тілдің мәртебесін түсіндіріп жүрген саясаттанушы, қоғам қайраткері Дос Көшім қатысты. Республикалық ұлт тағдыры қозғалысы төрағасының айтуынша, өзге ұлт өкілдерінің арасында мемлекеттік тілді үйренуге деген ниет жоқ емес, дегенмен сылтаулар да айтылады. Оларға тікелей сұрақтар қойды. 28 жыл өтті. Әлі күнге дейін үйренбедіңдер, бұның себебі неде жатыр? Өздерің балдарың болашағын ойлаңдар деген сияқты әңгіме. Олардың пікірлерін тыңдадық, олардың ұсыныстарын қарадық. Неліктен осындай болып жатыр? Қалайша біз мемлекеттік тілді дамытамыз дегенді орыстардың өзіне ойландырайық дедік та, орыс тілді азаматтарға. Шындығында барлық жерде орыс тілді азаматтар қолдау көрсетіп жатыр. Рахмет, енді осыны баяғы 90 жыл айтуларың керек еді біздің бетімізге. Қазір біз мүлдем жаңағы далада қалатын сияқтымыз деген сияқты әңгімелерді. Сылтау айтатындары да бар, бірақ баяғы 90 жылғы сылтауды айтпайды. Бұрын сөздік жоқ, кітап жоқ деген сылтауларды көп айтатын еді, қазір оның бәрі бар, Құдайға шүкір, толып тұр. Интернетке кірсе ондаған жаңағы тілді үйрететін, тілді өзің үйренетін бағдарламалар жеткілікті да. Тағы бір басты сылтау қазақ тілінде сөйлейтін ортаның жоқтығы. Осылай деген Дос Көшім оқыту әдістемесін қайта қарастыруды ұсынды. Себебі мемлекеттік тілді меңгермей жүргендер мектепте білім алатын балаларының 11 жылда түк үйренбейтіндігін алға тартады. Екінші көбінесе айтатын сылтаулар бұлар методика нашар дейді. Мысалы балаларымыз 11 жыл оқып шығады, сәлемдесу білмейді қазақша. Демек методиканы ауыстыру керек деген сияқты. Енді әртүрлі жаңағы осының бәрін ізденеміз ғой, біз неліктен осылай болып жатыр. Сосын әрине ең негізгі айтатын нәрсе тілге деген қажеттілік жоқ. Бұл тілге деген қажеттілік бүкіл қоғамымызда жоқ, біздің мемлекетімізде жоқ. Сондықтан осының тілге қажеттілік қалай жасаламыз, біз соны талқылаймыз отырып алып. Мен өзім жаңағы білетіндерімді айтып беремін. Басқа дүние жүзінде тілге деген қажеттілікті қалай жасаған, заңды жолмен жасауы бар, Прибалтиканың әдісі тәсілі бар. Осылардың бәрін біз алдарына жайып саламыз да. Бірақ ең басы, менің ойымша, оларда көп адамда ниет жоқ, осыны үйренсем екен деген. Сондықтан сылтаулар көбірек айтылады. Кей жандарда қазақ тілін меңгеруге деген ниет жоқ. Дос Көшімнің мәліметінше, мемлекеттік тілді үйренгендердің 30 мыңы қазір қазақ мектептерінде білім алады. Бұл мәселе міндетті түрде ең бірінші заң өзгергенде шешіледі. Біз әлі заңмен бұрынғы 89 жылғы қос тілдік заңмен отырмыз. Ол заң қазір аяғымызға байланған қаратас сияқты, бізді тоқтатып тұр керек десеңіздер. Себебі тілдік жағдай өзгерді 28 жылдың ішінде. Басқа елдерде 3 заң қабылдап үлгерді осы уақытта. Біз әлі жаңағы заңмен отырмыз, сондықтан заң өзгеру мәселесі ең бірінші. Былайша айтқанда мемлекет тілге деген қажеттілікті жасау керек өздері. Соған мемлекеттің да ниеті, ынтасын көрмей отыр мысалы қазір. Олар көбінесе мына орыс тілді азаматтарды қарайық, асықпай жасайық дейді, бірақ менің байқағаным енді 110-нан артық кездесу өткіздік біз аудандарда, қалаларда, орыс тілді аудиторияда. Сонда менің бір байқап білгенім, орыс тілді азаматтар ол жаңағы заңның қабылдануына, заңның қатаңдау болуына ешқандай қарсылық көрсетіп отырған жоқ. Әсел Салимова, Әлімжан Молдабеков, Тәулік.